Құрметті бастауыш сынып мұғалімдері, біз сіздермен әдебиеттік оқу пәні бойынша 4-ші сыныптың 3-ші тоқсанында оқу мақсаттарын, табиғат құбылыстары, қоршаған ортаны қорғау ортақ тақырыптар аясында жүзеге асыру жолдарын қарастыруды жалғастырамыз. Қарастыратын оқу мақсатымыз 4-2-7-1. Шығармадан әдеби көркемдеу шығралдарды теңеу, кейіптеу, эпитет, аллитерация, әсерлеу табу және оларды қолдану. Оқушылар мәтінмен танысқаннан кейін кесте ұсынылады. Кестеде мәтіннен алынған немесе табиғат құбылыстарына байланысты көркем бейнелі сөздер жазылады. Оқушылар кестедегі сөздер қай құбылысқа байланысты қолданылатынын анықтайды. Одан кейін көркем бейнелі сөздерді ауыстыру, оның орнына басқа сөздерді қою ұсынылады. Сонымен қатар, мәтіннен табиғат құбылысын суреттейтін жерлерді тауып оқуды, немесе тақырыпқа қатысты суретті көркем бейнелі сөздерді қолданып сипаттауға болады. Тапсырма жеке орындалады. Мұндай тапсырмаларды орындау арқылы оқушылардың айтылым дағдысы дамиды. Сөздерді дұрыс қолдануға, өз ойы мен сезімін жеткізуде көркем сөздерді дұрыс қолдануды үйренеді. Ендігі қарастыратын оқу мақсатымыз 4-2-5-1. Мұғалімнің көмегімен шығарманың композициялық құрылымын, сюжеттің басталуы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, шешімін анықтау. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін оқушылар мәтінмен танысқаннан кейін сұрақтар қойылады. Шығарма қалай басталды? Әрі қарай не болды? Шығарма соңы қалай аяқталады? Шығармадағы оқиғаларды еске түсіргеннен кейін, шығармадағы оқиға желісін қалай өзгертер едің деген сұрақ қою арқылы оқушылардың ойын білуге болады. Оқушылар мұндай тапсырманы орындау арқылы шығарманың мазмұнын терең түсінеді. Тілдік дағдылары, тыңдалым, айтылым, оқылым дағдылары дамиды. Өз ойын еркін айтуға мүмкіндік беріледі. Келесі қарастыратын оқу мақсатымыз 4-2-6-1. Кейіпкердің немесе кейіпкерлердің іс-әрекеті, мінез-құлқын өзгеру себептерін мәтіннен тауып, салыстырып бағалау. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін бұрыштар әдісі ұсынылады. Сынып оқушылары екі топқа бөлінеді. Бірінші топ мәтінді және өмірлік тәжірибесін қолдана отырып, кейіпкердің жағымды қасиеттері туралы дәлелдер дайындайды. Ал екінші топ кейіпкердің жағымсыз қасиеттерін мәтіннен алынған дәйек сөздермен толықтырып жауап береді. Сабақтың соңында екі топ оқушылары бірлесе ортақ қорытынды шығарады. Тапсырма оқушылардың мәтін мазмұнын терең түсінуге, салыстыруға, бағалауға, сыни ойлауын дамытуға ықпал етеді. Сөздік қоры дамиды. Бірін-бірі сыйлауға, тыңдауға, өз орнын еркін айтуға, қорытынды жасауға үйренеді. Және тыңдалым, айтылым дағдыларын жетілдіреді. Ендігі қарастыратын оқу мақсатымыз 4-1-4-2. Сөйлеу барысында иллюстрациялар, көрнекіліктер, фотосуреттер қолдану, презентация, видеоролик жасау. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін алдымен мәтінмен танысады. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар қойылады. Оқушыларға бейнеролик құрастыру тапсырмасы беріледі. Тапсырма топта орындалады. Бірінші, мәтінді қайта оқып шығып, оны бөліктерге бөледі. Әр кадрда не туралы, кім туралы екенін қысқаша сипаттайды. Суретін салады. Келесі кадрда қандай іс-әрекет жасайтынын бейнелейді. Содан кейінгі кадрда қалай, не туралы болатынын ауызша айтады. Бірінші кадрға сөздер мен сөйлемдерді таңдайды. Кадр мәтіні суретті түсіндіретін болуы керек. Негізгі сөздер мен сөйлемдерді мәтіннен алып, астын сызады. Бірінші кадрды ойша елестетіп, ауызша сипаттайды. Мәтіндегі асты сызылған сөздер мен сөйлемдер бойынша кадр сөздері жазылады. Кадрдағы суретке сөздердің сәйкестігін тексереді. Топта жасалатын видеороликтің жалпы сипаты талқыланып анықталады. Топ мүшелерінің рөлі бөлінеді. Суретшілер мәтін бөлігі бойынша кадрдағы суреттерді салады.
Жазушылар титрға жазатын сөздерді таңдайды және жазады. Безендірушілер кадр мен титрдегі сөздерді біріктіреді және сурет пен титр сөздердің сәйкестігін тексереді. Мұндай жұмыстар оқушылардың мәтінді зерделеп оқуға, шығарма мазмұнын терең түсінуге, сыни ойлауға, бағалауға мүмкіндік береді. Оқушылардың қиялы, шығармашылық қабілеті дамиды. Оқушылардың тыңдалым, айтылым, жазылым дағдылары дамиды. Қарастыратын оқу мақсатымыз 4-1-4-1. Сөйлеу барысында мақал мәтелдерді, өлең жолдарын, нақыл сөздерді, шешендік сөздерді және вербалды емес тілді құралдарды қолдану. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін оқушыларға еліміздің картасы беріледі. Картаға қарап, ертеңгі күн райына болжам жасау тапсырмасы ұсынылады. Өз ойын жеткізуде мақал мәтелдерді, өлең жолдарын, вербалды емес тілді құралдарды қолдану тапсырылады. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Тапсырма жұпта, топта орындалады. Мұндай тапсырма оқушылардың сөзді дұрыс қолдануға, өз ойын жүйелі еркін жеткізуге, қиялын дамытуға ықпал етеді. Тыңдалым, айтылым, жазылым дағдылары дамиды. Ендігі қарастыратын оқу мақсатымыз 4-3-1-1. Оқылған шығармадағы оқиға жүйесін анықтап, оны бөліктерге бөлу, әр бөлікке ат қойып жоспар құру. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін араласқан оқиғалар әдісін ұсынамыз. Тапсырма топта орындалады. Әр топқа мәтін беріледі. Топ мәтінді оқып, бөліктерге бөледі. Одан кейін мәтін бөліктерін конверттерге салып, келесі топқа ұсынады. Конвертті алған топ мәтін бөлікке дұрыс бөлінгенін анықтап, әр бөліктегі негізгі ойды анықтайды. Әр бөлікке ат қойып, жоспар құрастырады. Мұндай тапсырмалар оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттырады. Шығарманы зерделеп оқуға, мазмұнын терең түсінуге, оқылым дағдысын дамытуға ықпал етеді. Келесі қарастыратын оқу мақсатымыз 4-3-2-1. Таныс мәтінге жаңа кейіпкерлер қосу, жаңа сюжеттер енгізу, өлең жазу. Оқу мақсатын жүзеге асыру үшін оқушыларға өлең құрау ұйқастары ұсынылады. Немесе, бірінші және үшінші тармақта жазылған өлең жолдары беріледі. Оқушыларға ұйқасқа байланысты көп нүктенің орнына сөздер тауып қояды. Тапсырма жеке орындалады. Немесе, жұпта бірлесе орындау ұсынылады. Тапсырма оқушылардың шығармашылық қабілетін дамытуға, тақырыпты терең түсінуге, жазылым дағдысын дамытуға ықпал етеді. Құрметті әріптестер, біз сіздерге әдебиеттік оқу пәні бойынша оқу мақсаттарын жүзеге асырудың кейбір жолдарын ұсындық. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.